түсіміздегі жылы сәуір айының 3 мен 26 жұлдызы аралығында біздің Ақтөбе облыстық әкімдікпен үлкен осы тапсырма жүктелген болатын. Яғни үлкен жоба жүзеге асырылды. Халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз ету деген жоба бізге әрине бұрыннан да белгілі жоба. Өйткені есіңізге салатын болсақ, былтырғы жылдары осы елімізде күз айларында Ақтөбе облысының үлкен республикалық деңгейде осы жоба жүзеге асқан болатын алғаш рет. Одан кейін екінші кезеңде сол жылдың аяғына таман екінші кезеңдік облыстық деңгейде ауқымды қамтып өттік. Одан кейін міне үшінші кезең тағы да биылғы жылы сол халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз ету жобасын тағы да жалғастырып үшінші кезеңді өткізіп шықтық. Ақтөбе облысында халық қауіпсіздігін қамтамасыз ету жобасын жүзеге асыру өз жалғасын табуда. Үстіміздегі жылдың сәуір мамыр айлары аралығында құрамында әр саланың ондаған маманы бар ақпараттандыру тобы аудандарға ат басын тіреген болатын. Бір ай уақыт ішінде жүздеген адам нақты көмек алды. Шалқар және Байғанин аудандарында жұмыссыз азаматтар жұмысқа орналасып, аз қамтылған отбасыларға азық-түлік пен ақшалай көмек көрсетілді. Бұл топтың қызмет туралы осы күнге дейін бұқаралық ақпарат құралдарына бірнеше рет жарияланды. Оның мақсаты, мәні не үшін, енді десек те мынау үшінші кезең қалай өтті, қалай ұйымдастырылды, не нәтижеге қол жеткізілді деген заңды сұрақ туындайды. Осы мәселе бойынша айтатын болсақ, осы сәуір айында өткен үшінші кезеңдік бағдарламада жоба аясында 7 бағытпен жұмыс жасалды. Ол ішінде әрине мынау халықтың әлеуметтік жағдайын қамту, халыққа қолайлы жағдай жасау мақсатында олардың әлеуметтік жағдайын көтеру бағытындағы бағыттар, соның ішінде де мынау дін жағынан, одан кейін жұмыспен қамтылу, одан кейін мынау медициналық дейді ғой, медициналық тұрғыдан жалпы халықтың денсаулығын жәрдем беру деген секілді осындай әлеуметтік қолдау аясы ретінде бағыт бойынша жұмыстар жүргізілді. Сондай-ақ денсаулығы сыр берген жүздеген аудан тұрғындары облыстағы үздік дәрігерлерден медициналық тексеруден өтіп, қажет дегендеріне облыстық арнайландырылған медициналық мекемелерге емделудің толық курсын алу үшін жіберілді. Жұмыс тобының сарапшылары бизнес ортаның дамуына да үлес қосты. Байғанин ауданы мен Ақтөбе қаласының тұрғындарына бизнесті жүргізудің бастамалары мен кәсіпкерлікті мемлекеттік қолдау бағдарламасы түсіндірілді. Бірінші бағыт және төртінші бағыт бойынша негізгі міндет осы Ақтөбе облыстық дін істері басқармасына, одан кейін осы Аңсар ақпараттық талдау орталығына және облыстық Нұрғасыр мешітіне, яғни Қазақстан мұсылмандар діни басқармасына қарасты филиал мешіттерге жүктелген бағыт осы бірінші және төртінші бағыт болған болатын. Бірінші бағыт әрине ол ауқымды түрде түсіндіру жұмысы деген атауы солай аталады. Яғни халықты, қаланы, ауылдарды, аудан орталықтарындағы барлық тұрғындарды жаппай ақпараттық түсіндіру жұмыстарымен шұғылданып жүргізу. Бұл бірінші бағыт болатын болса, ал төртінші бағыт мынау рухани жамағаттармен кездесу, мешіт жамағаттарымен, медреседегі жамағаттармен, сауат ашу курсындағы жамағаттармен кездесу сынды тақырыптармен сабақтасып, өзінің жұмысын өткізіп шықты. Ауқымды түсіндіру жұмыстары барысында теологтардан, имамдар мен өзге де сарапшылардан құралған топ ауыл тұрғындарымен, соның ішінде теріс ағымдағы дін ұстанушылармен жекелеген және топтық кездесулер өткізді. Алға және Мұғалжар аудандарына белгілі теологтар келіп, діндарлармен жұмысты бастап кетті. Қазіргі таңда айтатын болсақ, осы жоба аясында жалпы саны 145-тей іс-шара қамтылды. Жалпылама одан кейін мынау 9500-ға жуық, 9500-ге тарта тыңдаушы қамтылды бұл шара аясында. Яғни бұл дегеніңіз осы қала Ақтөбе қаласы бастау алды, одан кейін басқа аудандарда жалпылама халықтың қатысымдылығы. Одан кейін жүздің үстінде мынау дін мәселесінде сұрақтар туындап саналарында біздің мынау теологтарымыз, дінтанушыларымыз болып, оның құрамында бірінші және төртінші бағыттарда имамдар болды. Осыларға арнайы жүздің үстінде жекелеген сұрақтармен
дін ұстанушы азаматтар да келіп, өздерінің өтініштері мен сұрақтарымен келді. Және оларға сол мәселесі бойынша сәйкесінше жауаптар да берілген болатын. Алдын алу әрекеттері халықтың әртүрлі тобына көрсетілді. Айта кетейік, жалпы бұған дейін өткізілген ақпараттық түсіндіру жұмыстары аясында экстремистік сипаттағы 70 бейнематериалдар анықталып, көзі жойылған болатын. Бұл жоба атқарылған. Қазіргі таңда мынау діни мәселені шешуді, діни мәселені тұрақтылықты қамтамасыз етуді салыстырмалы түрде өзге ауданмен қарағанда көп қажет ететін аудандар таңдалып алынды бірінші кезек. Яғни бұның ішінде бірінші мынау Ақтөбе қаласы қамтылса, одан кейін Мұғалжар ауданы болды, одан кейін Алға ауданы қамтылды, одан кейін Темір ауданы, Шалқар және Байғайын аудандары қамтылды. 5 аудан және Ақтөбе қаласы мен осындай аумақты қамтып өттік. Әрине қалған 7 ауданды да біз алдағы уақытта жоспарымызбен аралап жатырмыз. Бұл жобадан тыс мынау бізде Ақтөбе облысы дін істері басқармасының Ансар орталығында облыстағы дін мәселелері жөніндегі ақпараттық топ бар, жыл сайын жұмыс жасап келе жатқан. Осы топтың жоспарына сәйкес жылдық қалған 7 ауданды да қазір аралап отырмыз. Күні бүгінгі таңның өзін алатын болсақ, міне бүгінгі күні біздің осы топтың мүшелері қазіргі таңда Қарғалы ауданында жұмыс жасап жатыр. Келесі аудан, келесі аптада Қобда ауданы кезекте тұр, мәселен айтатын болсақ. Құқық қорғау бөлімінің араласуын қажет ететін мәселелер жекелеген іс-шаралармен қамтылды. Атап айтқанда, Алға және Мұғалжар аудандарында 2 нұсқаушылық және тәжірибелік сабақтар, сонымен қатар 2 командалық штабтық жаттығулар өткізілді. Аудандық жедел штаб тарапынан пайда болған қауіп-қатерге қарсы әрекет ету бойынша әдістемелік және тәжірибелік көмек көрсетілді. Барлық облыста, барлық өзіміздің мынау өңірімізде бұл ақпараттық жаппай түсіндіру жұмыстары өте ауқымды қажетті шаралардың бірі болғандықтан қазіргі таңда біз осыны нақты жүзеге асырып қозғап жатырмыз. Енді мынау аудандарды аралау барысында, халықпен кездесу барысында, сонау шалға жатқан ауылдарға да аралап бардық, мәселен айтатын болсақ. Мешті бар, мешті жоқ жерлерге де барып жаттымыз. Кей жерлерде халықтың жалпы біздің байқағанымыз былтырғы жылы ақпараттық жұмыстарымыз бар. Биылғы жылмен салыстырғанда халықтың жалпы осы діни бағытта саналарында ақпараттың болуы байқалады. Яғни мынау қазір айтамыз ғой, қоғамда салафизм дерті деп жатамыз, уахабизм идеологиясы деп жатамыз, өзге де діни бағыттағы әртүрлі идеологиялар бар. Осындай жалпы радикалдық сипаттағы адамды деструктивтік бағытқа итермелейтін, теріс пиғылға итермелейтін бағыттар да бар, мысалы идеологиялар, ақпарат көздерінде, ғаламторларда. Жалпы халықты осыдан сақтандыру, оларды осындай идеологиядан бойын мейлінше алшақ ұстату деген ақпарат халықтың санасында бар екендігін көрінді. Халық қауіпсіздігін қамтамасыз ету жобасы аясында теологтар мен діндарлар Бестамақ ерлер медресесінде түрлі тренингтер мен семинарлар ұйымдастырды. Одан кейін 3 күн бойы жаппай осы жамағаттармен Темір ауданының мешітінің жамағаттарымен ұйымдастырылды. Енді бұл семинарды аз кем кеңірек тарқатып өтетін болсақ, бұл жерде әрине осы біздің Ансар орталығының теологтары, психологтары, одан қалды мынау мешіттің ұстаздары, медресенің ұстаздары, Ақтөбе медресесі колледж болды ғой қазір. Сол жердегі ұстаздарымыз, араб ұстаздарға дейін сол жамағатқа өзінің жаңағы дәрістерін беріп өтті. Жамағаттар жақсы қабылдады, жақсы әсерлерін алды және қол жеткізген нәтижеде жоқ емес. Оны айтатынымыз тағы да осындай семинарлардың болуына тілек білдіріп жатыр. Демек бұл да болса, бұл семинардың кішкентай болса да бір нәтижесіне қол жетті деген сөз. Енді жалпы жаңағы жаппай ауқымды түсіндіру жұмысы барысында семинарлар, одан кейін дөңгелек үстелдер, одан кейін кездесулер әртүрлі форматта, тренингтер, мынау дінтану пәнінің мұғалімдерімен кездесу, мектеп психологтарымен кездесу дейміз, барлығы үлкен масштабта өткізілді. Бұдан басқа халықтың діни сауаттылығын арттыру мақсатында ашық форматта әңгімелесулер өткізілді. Жұртшылыққа зайырлы қоғамның басты құндылықтары түсіндірілді. Әйел жамағатымен жұмыс та мұқият жүргізілді. Әйел жамағаттары туралы айтатын болсақ, өте қазіргі таңда мынау кадр тапшылығы жөнінде де әйел адамдармен жұмыс жасайтын теолог азаматшалардың да
елімізде тіптен керек болса Ақтөбе емес, тек қана еліміз бойынша әйел теологтардың, кадрлардың аз тапшылығы байқалады. Сол себепті мынау біздің облыста да қазіргі таңда әйтеуір шама жарқымыз келгенше әйел азаматтарды, мамандарды тартып жатырмыз. Соның ішінде мынау Ақтөбе облыстық Нұрғасыр мешітінде, Ақтөбе қалалық мешітінде сауат асу курстары бар, әйелдер секторы бар, солардың меңгерушісі. Мысалға үстіміздегі жылдың, былтырғы жылдың өзінде осы Шығыс Қазақстаннан арнайы бір теолог әйел кісіні шақырдық, Қожахметова Талшын деген. Сол себептен ол кісінің өзі біршама осы әйел жамағаттармен жекелеп кездесіп, олардың сұрақтарына жауап беріп, бір аудандарда сол жаңа айтылып өткендей ер азаматтарға ұйымдастырылған семинар секілді бір сәттілік, яғни бір таңның түскі үзіліске уақытына дейін бірнеше сағат, 2-3 сағаттық семинарларда ұйымдастырып өткізілді. Жалпы бұл жерде жаңа мектеп психологтары мен дінтану пәні мұғалімдерімен өткізудегі бұл шаралардың мәні, өйткені жас буын әртүрлі ақпараттарды тез қабылдайтын болғандықтан олардың санасын сақтау мақсатында және сондай бағытта мәселелер кездескен кезде психологтар қалай шешу керек, мына әдістемелік қолдау дейді ғой, сол бағытта осындай үлкен шаралар өткізілді. Ол кезде қалай сөйлеу керек, қалай анықтау керек, қалай алдын алу керек, сондай мәселе туындаған кезде қысқасы шешу жолдары ұсынылып айтылып өтті. Имамдардың білім деңгейін арттыру мақсатында семинарлар ұйымдастырылған болатын. Ақпараттық насихатты ғаламтор арқылы жүргізуде бүгінде мықтап қолға алынуда. Себебі бүгінгі таңда қоғам мүшелерінің жасын да кәрісін де әлеуметтік желілерден адаспай табуға болады. Қазіргі таңда тек қана ер азаматтар емес, сонымен қатар мынау әйел ана, ол әйел айтады ғой, бір қолмен бесікті тербетсе, бір қолмен әлем тербетеді дегендей, әйелдердің дұрыс өзінің орнын білуі, дін жағынан дін ұстанушы әйелдердің ата-анамен қарым-қатынасы, бала тәрбиесі және одан кейін мына құлшылық мәселесіндегі әртүрлі түсініспеушіліктің болмауы өте маңызды дүние. Сол себептен осындай басымдықтарды назарға алып, осындай үлкен ауқымды шараларда өткізілген болатын. Шаралар барысында аудан мешіттерінде жамағатпен кездесу өткізіліп, уағыз айтылған. Дін ұстанушы жамағаттардың жекелеген сұрақтары бойынша 20-дан астам адаммен теологтар жеке қабылдаулар жүргізді. Жеке қабылдау ашық есік шарасы ұйымдастырылды. Осы шара аясында сол кезде жаңа айтып өткенімізде 100-дің үстінде азаматтар, осы жаңа 5 аудан Ақтөбе қаласын қосқанда 100-ге тарта азаматтар жекелеген сұрақпен келген болатын теологтар мамандарымызға. Олардың басым көпшілігі өзіміздің мынау ханафи масхабы деп жатамыз ғой, әдет ғұрпымыз, өзіміздің мынау үйленудегі мәселе шарттары, махр мәселесі деп жатамыз, одан кейін некенің шарттары, намаздағы жаңағы негізгі тіректер, осындай сүнді сұрақтармен келді басым көпшілігі. Және ішінде бір туар кейбір бір сынды адамдар да болды, мынау ғаламтор беттерінде ақпараттық шолуды жасап отқан кезде кейбір дұрыс емес бағыттарды, ақпараттарды алып, соны бәлкім осы дұрыс екен деп қабылдап бастап жатқан жастар да болды, жоқ емес. Мамандар жат діни ағымдардың алдын алу және дәстүрлі ислам дінінің құндылықтарын насихаттау, діни экстремизм мен терроризмнің қауіптілігінен жастарды сақтандыру мәселелері бойынша жан-жақты түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Бұл шаралардың жемісті тұстары да жоқ емес, дейді олар. Бұл жұмыстың да жеке шара, осы қабылдау ашық есік шарасында маңызды жемісті болған бір шарасы, мен осындай мысал айтуға, бір жастар болды бізде, бір аудандарда мысал айтатын болсақ, осындай радикалдық сипатта болмаса да біздің дәстүрімізге қайшы келетін ханафи бағытымен біздің Абу Ханифа мазхабы сүннеттік бағытта осы жолмен ұштасыңқырамайтын діни идеологияны, ақпаратын бастап алып жүрген жастар да болды. Біздің сұхбат барысында сол мәселемен келіп сұрақ қойып жатыр теологтарға, және өзі сол ақпаратты дұрыс деп түсінген басында. Міне осы оқиғаны айтып отырмыз, осы жерде біздің жаңағы мамандарымыз арнайы машықтанған, ол жас жеткіншекке, жаңағы жас бозбалаға, яғни бұл бағыттың бұлай кете берсе, бұл ақпаратпен ары қарай терең ене берсе, құрдымға кететіндігін түсіндіріп жатты.